Көріп кел екінші бөлім. Достар, сіздерден аз ғана өтініш. Менің каналыма тіркеліп қойыңыздаршы. Мен алдағы уақытта көптеген қызықты аудио әңгімелер шығаратын боламын. Уақытта зымырап, Маржан қыз бойжетіп, 9 сыныпты да бітірді. Маржанның кей кездері іші бүріп, денесі дел сал күйде жүретін болған. Бір күні басы айналып құлады. Өзгеше басқа әлемде жүргендей, аппақ түтін сияқты, бұлттың ішінде, айналасында ешкім жоқ. Оянып кетсе, анасы жанында отыр екен. Құлыным-ау, саған не болды? Қаның азайып кеткен-ау, ертеңнен бастап дұрыс тамақтанатын бол, деп ескертті. Соңғы кезде іші ауырғасын, тамаққа да тәбеті жоқ еді. Мамыр айы болатын. Таңертең жалғыз өзі мектепке бара жатқан Маржанға көшедегі көрінген адамдардың бәрі ат шапқан сияқты боп көрінді. Қорыққаннан аяқ-қолы дірілдеп, жылауға да дәрмені жетпей жүгіре жөнелген болатын. Мектепке жеткенде бәрі орнына келген, алайда жүгіргесін қатты терлеп, су ішетін жерге барып, демі басып, өз-өзіне әзер келді. Сыныпқа кірсе, әлі ешкім келмепті. Сумкасын қойып, орындықтарды түсіріп, тақтаны сүртейін деп, тазалықшылардың бөлмесіне барып, тақта сүрткішті дымқылдап, сыныпқа келсе, түгел түсіріп кеткен орындықтар қайта партаның үстінде тұр. Бұлай тұрғанға қорққан қыз сыныптың есігіне қарай жүгірген, бірақ өздігінен есік сарт етіп жабылып, бекітіліп қалды. Айқайласа даусы шықпайды, жүрегі жарылатындай қатты қорқуда. Айналасында оттың жалыны бар, бірақ ол күймейді. Тақтаға қараса, түрлі адамдардың бейнесі қаптап жүр. Көзін тарс жұмып, бисмиллах деген сөзді айта алмай қатты қиналды. Ойына мүлдем ол сөз түсер емес. Бір кезде есік ашылып, сыныптастары келгенде даусы ашылып, жылап жіберді. Көргендерінің бәрі түс сияқты зым-зия жоғалды. Не болды, Маржан? Неге жылап тұрсың? Біреу тиісті ма? Деген сұрақтарды сыныптастары жаудырып жатыр. Қорыққан қыз үнсіз жылай берді. Мұғалім де келіп, әбіржіп тұрған түрін көріп, шошып кетті. Қайта ғой, сабаққа ертең келесің, деп жұбатумен шығарып салды. Маржан үйіне қарай тоқтамай жүгіріп келеді. Қара терге түсіп, ентігін баса алмай біраз тұрды. Анасына бәрін айтқан еді, анасы мән бермеді. Одан кейін Маржан үшін түсініксіз жағдайлар басталды. Ол тұрған жерде ғана жаңбыр жауып тұратын, күн шығып тұрса да. Бастапқыда сенбейтін, көз алдыма елестеген болу керек деп ойланған. Бірақ үсті басы су боп қалғанда таң қалды. Маржанға мектепте сыныптас ұлдар ойнап тиіссе, ашуын тежей алмай, тіпті олардың күштері жетпей қалатын. Дене шынықтыру сабағында жүгіргенде ешкім ілесе алмайтын. Бұрын бұндайды көрмеген сыныптастары таң қалысып жатты. Жалғасы бар.